Жол шетіндегі жасыл желек көшедегі қозғалысты көруге кедергі келтіреді. Салдарынан апат туындауы мүмкін. Осындай сауалмен өңір тұрғындары тәртіп сақшыларына жүгінді. Мәселе қашан шешіледі? Бұл сұраққа бүгін онлайн форматта өткен жолда қабылдау республикалық акциясында жауап берілді. Жолда қабылдау акциясы биыл өңірде алғаш рет өткізіліп жатыр. Пандемияға байланысты бұрынғыдай жолға шығып, тұрғындармен бетпе-бет жүздесуге болмайды. Сол себепті тәртіп сақшылары солтүстік қазақстандықтармен әлеуметтік желілерде тілдесуді жөн көрді. Тікелей эфир барысында түскен алғашқы сұрақтардың бірі самокат және велосипед тебуге байланысты. Жерлестеріміз аталған қозғалыс құралдарымен жүрген кезде қандай қауіпсіздік ережесін сақтаған дұрыс дейді. Сотрудникам патрульной полиции. Быйыл облысымызда велосипедшінің қатысуымен бір жол көлік оқиғасы тіркелді. Қазіргі күні тұрғындар арасында қауіпсіздік ережелерін түсіндіру бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ велосипедшілер мен самокатшыларға жолдың шетімен қозғалу керек екенін ескертеміз. Одан бөлек жеке қауіпсіздіктер үшін шілем, тізе қап пен шынтаққап киюге кеңес береміз. 16 жастан асқан жандарға ғана самокат пен көлік жүретін жол арқылы қатынауға рұқсат етіледі. Тәртіп сақшылары келе эфирге 4 рет шықты. Яғни белгіленген уақыт аралығында әр саланың мамандары өз қызметіне қатысты қойылған сұрақтарға жауап берді. Петропавл тұрғындары жол бойына отырғызылған желектер көлік қозғалысына кедергі келтіреді дейді. Айтуларынша жүргізушілер ауладан шығар кезде келе жатқан көлікті байқамай қалады. Салдары апатқа кеп соқтыруы мүмкін дейді. Было проведено широкомасштабное обследование уличных дорожных сетей. Қала жолдарында кең ауқымды тексеріс жүргіздік. Кемшіліктерді анықтап, тиісті органдарға хат жолдадық. Алдағы уақытта мәселе шешімін табады. Негізі бұтақтар адамдардың жол үстіне шығып кетпеулері үшін отырғызылады. Талапқа сәйкес, желектердің биіктігі 50 мен 80 сантиметрдің аралығында болуы қажет. Қазіргі уақытта әкімдік өкілдері жол бойын абаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Шаруа аяқталған соң бұтақтарды қысқартады. Естеріңізге сала кетейік, кеше Петропавлдағы Сәтбаев көшесіндегі жолға сары түсті қос жолақты белгі салынған болатын. Мамандардың айтуынша, ол күндіз және түнде көлік жүргізушілердің көзіне жақсы көрінеді. Осылайша қарсы бағытқа шығып кетудің алдын алады. Пилоттық жоба қала тұрғындарының көңілінен шыққан көрінеді. Тікелей эфир барысында жерлестеріміз барлық көшеде сондай таңба салуды сұрады. Жолда қабылдау республикалық акциясы енді әр айдың 21 мен 22 күндері өткізіліп тұрады. Осылайша жыл соңына дейін жалғасады. Бердімұрат Баймұхан, солтүстік қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.